Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы статикалық физика және термодинамика. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар физикадағы динамикалық және статикалық заңдылықтар, молекула кинетикалық теория негіздері, температураның молекула кинетикалық мағынасы, идеал газ молекулаларының орташа кинетикалық энергиясы, термодинамикалық параметрлер, тепе-теңдік күйлер және процестер, газ заңдары, идеал газ күйінің теңдеуі. Макроскоптық құрылысы негізінде әртүрлі агрегаттық күйлердегі денелердің физикалық қасиеттерін зерттейтін физика бөлімі молекулалық физика деп аталады. Өте көп сан бөлшектерден құралатын денелерді немесе жүйелерді макроскоптық деп атайды. Пәннің осындай қойылуында мәселенің маңызды екі жағы болады. Бірінші, қозғалыстың молекулалық түрінің ерекшеліктерін өзінше зерттеу. Екінші, көп бөлшектерден құралған жүйелерді зерттеу, әдістері мен тиісті ұғымдарын меңгеру. Молекулалық физиканың мәселелері статикалық физика және термодинамика әдістері арқылы шешіледі. Олар физикалық денелердің құрамындағы микробөлшектердің қозғалысы мен әрекеттесуін зерттеумен байланысты. Термодинамикалық процесс деп қарастырылатын термодинамикалық жүйенің параметрлерінің өзгеруі мен сипатталатын жүйенің күйінің өзгеруін айтады. Берілген жағдайда атомдарының арасындағы өзара әсерлесу күші елеусіз аз болатын газды идеал газ деп атайды. Қалыпты жағдайлардағы газдарды идеал газ деп есептеуге болады. Термодинамикалық параметрлер арасындағы байланысты анықтайтын теңдеуді күй теңдеуі деп атайды. Яғни FF(V)ρTm. Яғни термодинамикалық параметрлерге тәуелді. Молекула кинетикалық теорияның негізгі қағидаларына келетін болсақ, біріншіден, барлық заттар бөлшектерден тұрады, яғни молекулалар мен атомдардан. Екіншіден, осы бөлшектер тәртіпсіз хаостық қозғалыста болады. Бұл қозғалыс жылулық қозғалыс деп аталады. Үшіншіден, бөлшектер бір-бірімен өзара әсерлеседі. Зат бөлшектерінің жылулық қозғалысын көрнекі түрде көрсететін тәжірибені ағылшын ғалымы Браун жасады. Браун микроскоптың көмегімен сұйықта қалқыған гүл тозаңдарының жылдам, тәртіпсіз қозғалысын бақылады. Осындай зат бөлшектерінің жылулық қозғалысын Браундық қозғалыс деп атайды. Ал молекула кинетикалық теорияның негізгі теңдеуіне келетін болсақ, макроскопиялық параметрлердің, яғни қысым, көлем, микроскопиялық параметрлер мен молекулалардың массасы, жылулық қозғалыс жылдамдығы, кинетикалық энергиясы арасындағы байланысты көрсететін өрнекті молекула кинетикалық теорияның негізгі теңдеуі деп атайды. Молекулалар концентрациясы кішкентай n әрпімен белгіленеді, және ол молекулалар санының көлемге қатынасына тең болады. Яғни біз концентрация деп бірлік көлемдегі бөлшектер санын айтамыз. Өлшем бірлігі метрдің минус 3 дәрежесі. Енді бір бағытта қозғалатын бөлшектер санын n тең 6-дан 1 n көбейтілген v-ға теңестіреміз. Өйткені ыдыстың 6 жақ қабырғасы болады, яғни 4 қабырғасы, төбесі және төменгі жағы. Олай болса, бір қабырғаға соқтықсатын молекулалар саны жалпы молекулалар санының 6-дан 1 бөлігіне тең деп есептейміз. Бұл жерде көлем деп отырғанымыз аудан мен ұзындықтың көбейтіндісі, ал ұзындық деп отырғанымыз жылдамдық пен уақыттың көбейтіндісі ретінде алғанымыз. Сонымен дельта Т уақытта ауданы S қабырғаға соқтықсатын молекулалар саны
N 6-дан 1, NSV дельтаға тең болады. Әрбір молекула қабырғаға F1 күшпен әсер етеді. Яғни, импульстың уақытқа қатынасына тең, және қабырғаға соққан кездегі, кейін қайтқан кездегі импульстарын анықтайтын болсақ, ол 2MV-ға тең бөлінген дельтаты. Соқтықсатын барлық молекулалардың қабырғаға әсер ететін қысым күші, осы молекулалар санын әрбір молекулаға әсер ететін күшке көбейтеміз. Олай болса, біздің теңдеуіміз 3/1 mv² S теңдеуіне келеді. Әр түрлі молекулалардың түрліше жылдамдықтармен қозғалатын ескерсек, өрнекке молекулалар жылдамдығының квадратының орташа мәні қойылады. Молекулалардың орташа квадраттық жылдамдығы жеке молекулалар жылдамдықтарының квадраттарының қосындысын молекулалар санына бөліп, түбір астына шығарғанға тең болады. Қысым күштің күш әсер ететін ауданына қатынасымен анықталады, яғни PF бөлінген S. Енді жаңағы теңдеуді қоятын болсақ, аудан қысқарып кетеді, яғни P 3/1 nmv² тең болады. Немесе кинетикалық энергияның mv² бөлінген 2 екенін ескеретін болсақ, онда өрнекті 2/3 nmv² бөлінген 2 түріне келтіреміз. Бұдан 2mv² бөлінген 2-ге тең формуланы орнына қоятын болсақ, қысым 2/3 nvk екенін анықтаймыз. Бұл жерде 2 деп отырғанымыз газ молекулаларының ілгерілемелі қозғалысының кинетикалық энергиясының орташа мәні. Осы алынған өрнекті молекула кинетикалық теорияның негізгі теңдеуі немесе Клаузиус теңдеуі деп атайды. Газдың қысымы газ молекулаларының жылулық қозғалысының орташа кинетикалық энергиясына тура пропорционал болады. Газдың қысымы мен газ молекулаларының жылулық қозғалысының орташа кинетикалық энергиясы, яғни 2/3 kT-ға тең болады. Мұндағы К деп отырғанымыз Больцман тұрақтысы, ол универсал газ тұрақтысының N-Авогадроға қатынасына тең болады. Кез келген заттың ыстық немесе суық болуын сипаттайтын ерекше шаманы температура деп атайды. Егер бір-біріне тәуелсіз 2А және В денелер жеке-жеке 3-ші С денемен жылулық тепе-теңдікте болса, онда олар бір-бірімен дәл осындай жылулық тепе-теңдікте болады. Басқаша айтқанда, жылулық тепе-теңдік жүйенің барлық нүктелерінде температурасы тең болатынын анықтайды. Бұл заң термодинамиканың нөлдік заңы деп аталады. Физикалық шама ретінде температураны басқа параметрлермен салыстырғанда оның өзгешелігі бар. Ол өзгешелік температураның аддитивтік шама еместігі. Кез келген денені ойша бірнеше бөлікке бөлсек, онда тұтас дененің температурасы оның бөліктерінің температурасының қосындысына тең болмайтындығында. Жүйенің термодинамикалық тепе-теңдік күйі деп, жүйенің барлық параметрлері сыртқы жағдайларда өзгермей қалған кезде уақыт бойынша тұрақты болатынын, белгілі мәндерін сақтайтын күйін айтады. Термодинамикалық жүйе деп, термодинамикалық тепе-теңдік күйде болатын макро жүйелерді атап кеткен. Тепе-теңдік күйде жүйені сипаттайтын шамаларды термодинамикалық параметрлер деп атайды. Енді газ заңдарына келетін болсақ, ол үшін біз изопроцестерге тоқталуымыз қажет. Бірінші, изотермалық процесті қарастыратын болсақ, тұрақты температурада өтетін процесс изотермалық процесс деп аталады. Яғни, температура тұрақты болады, олай болса, қысым мен көлемнің көбейтіндісі тұрақты болады. Изотермалық процесті сипаттайтын заңды ашқан ғалым ағылшын ғалымы Бойль мен француз ғалымы Мариот бір-біріне тәуелсіз тәжірибе жүзінде ашады. Сондықтан бұл заң
Бойль-Мариот заңы деп аталады. Берілген газдың массасы үшін тұрақты температурада газ қысымының көлемге көбейтіндісі тұрақты болады. Ал изотермалық процесті сипаттайтын графикті изотерма деп атайды. Экранда қысым мен көлемге тәуелді, яғни ПВ диаграммасы көрсетілген. Келесі процесс изобаралық процесс. Тұрақты қысымда өтетін процесті изобаралық процесс деп атайды. Изобаралық процесті сипаттайтын француз ғалымы Гей-Люссак ашқан, сондықтан бұл заң Гей-Люссак заңы деп аталады. Яғни қысым тұрақты болады, олай болса көлемнің температураға қатынасы тұрақты болады. Сонымен қатар Гей-Люссак заңын Цельсий шкаласындағы температураны пайдаланып, келесі түрде жазуға болады. V тең V0 1 плюс альфа Т. Мұндағы V0 деп отырғанымыз 0 градус Цельсий температурасындағы дененің көлемі. Ал альфа деп отырғанымыз көлемнің термиялық коэффициенті деп аталады. Ал V Т температура кезіндегі дененің көлемін береді. Сонымен қатар изобаралық процесті сипаттайтын графикті изобара деп атайды. Экранда ВТ диаграммасындағы изобаралық процестің графигі көрсетілген. Келесі процесс бұл изохоралық процесс. Изохоралық процессте тұрақты көлемде өтетін процесті айтады. Изохоралық процесті сипаттайтын заңды француз ғалымы Шарль тәжірибе жүзінде ашты. Сондықтан бұл заң Шарль заңы деп аталады. Берілген газдың массасы үшін тұрақты көлемде газ қысымының температураға қатынасы тұрақты болады, яғни P-ның T-ға қатынасы константы. Шарль заңын Цельсий шкаласындағы температураны пайдаланып, келесі түрде жазуға болады. Яғни P тең P0 1 плюс альфа Т. Бұл жердегі P0 алдыңғы да айтқанымыздай 0 градус Цельсий температурадағы қысым, P, T температурадағы қысым, ал альфа деп отырғанымыз қысымның термиялық коэффициенті деп аталады. Изохоралық процесті сипаттайтын графикті изохора деп атайды. Бізде экранда PT диаграммасында изохоралық процестің графигі бейнеленген. Енді келесі Авогадро заңына келетін болсақ, температуралары және қысымдары бірдей кез келген газдың бір мольның көлемдері де бірдей болады, яғни P тең NKT. Қалыпты жағдайда, яғни қысым 10^5 дәрежесі паскаль, температура 0 градус Цельсий немесе 273 градус Кельвин, кез келген газдың 1 метр куб көлемінде 2,7 оның 26 дәрежесі метр кубтың минус дәрежесі молекула болады. Бұл сан Лашемит саны деп аталады. Клаперон теңдеуі 1834 жылы француз ғалымы Клаперон, Бойль-Мариот және Гей-Люссак, яғни газ заңдарын біріктіре отырып, қысымның температураның көлемнің параметрлерінің үшеуі де өзгергенде жүретін процестерді сипаттайтын теңдеуді алды. Бұл теңдеу Клаперон теңдеуі деп аталады. Клаперон теңдеуі бойынша ПВ-ның температураға қатынасы тұрақты болады. Келесі Дальтон заңы. Қоспа газдардың қысымы Дальтон заңының көмегімен анықталады. Қоспа газдардың қысымы қоспаны құрайтын жеке газдардың парциалық қысымдарының қосындысына тең болады. Яғни P деп P, P1 плюс, P2 плюс, PNге қосындысына тең. Парциалық қысым деп қоспадағы басқа газдардың қысымын ескермеген жағдайдағы жеке газдардың түсіретін қысымын айтады. Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрағымыз термодинамикалық тепе-теңдік дегеніміз не? Екінші сұрақ температураның физикалық мағынасы қандай? Үшінші сұрақ Менделеев Клаперон теңдеуін жазыңыз. Төртінші сұрақ Дальтон заңын тұжырымдаңыз. 5-сұрақ. Тұрақты қысымда жүретін
процесс қалай аталады. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.